Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya kişiden beri osu mesele mağan köp sap böletinde kelip jatır. Jağınau Ibn Sinadan tartıp, bir 10 şaqta alımdaren аттарын атап turup, köpeyeldirik jaylı ağır äñmeler aytqandığı aytıldı bu jazbada. Әлеуметтік желін ашсаңыз да сол, Instagram'da ашсаңыз да сол, жаңа WhatsApp'қа ашсаңыз да осы сұрақтар айтылыр. Жауап берейін сұраққа. Негізі біздің бұл мәселеге қарастыратын болсақ, бұл мәселені екі түрлі талдауымыз керек, екі жағын білуіміз керек. Бірінші қандай? Бірінші жағы, біз мұсылмандар еш уақытта кез келген нәрсені пәленше айт деген десе қабылдай білмеуіміз керек. Onun tizbegi gerek, onun kay kitaptan alınganı gerek. Sol kitap senimli kitap ba, senimli derik köz ba, sonu bilömiz gerek. Bul jerde birneşe galımdardın attaren ataganda, olar kay kitapta aytkan, kay jerde aytkan, olardın aytkan sol sözleri senimli ma, senimsiz ba, onu eş kim tekserip jatkan jok. Jerden jeti koyan tapkanday birine biri, birinen biri köşirip jatır. Bul öte turs emes nerse. Bunu kim jazdı? Bir pasıq adam jazdı mı? Allah Tağala Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amanu in ja'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu degen. Ey iman keltirgen mumundar, senderge bir pasıq qandayda bir xabar alıp keleden bolsa, onu qabıldap jibererden aldın, anıq qanığın tekserip zerttep alınlar degen. Bunu biz qayaqtan bilemiz? Anıq qanıq eken. Bul jerde eş qanday silteme bermegen bolsa, eş qanday tizbek bermegen bolsa. Meselen, Ibn Abbas radiyallahu anhu'nun zamanında, Ibn Abbas radiyallahu anhu bir jerde otsa, alına kelette bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulay degen, bulay degen, bulay degen, bulay degen deydi. Ibn Abbas radiyallahu anhu onun sözüne men bermesden özünün tirligini istep otara beredi. Sonda jağanğı adam taң қалып айтады. Ey ustaz, men sizge Peygamber'din sözünü aytıp jatsam, siz mağan men de berip atqan joqsız deydi. Sonda Ibn Abbas radiyallahu anhu aytadı. Biz kezinde bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir sözünü aytsa, alıp uçup sonu тыңдауға, sonu жаттап алуға тырысатын едік. Бірақ заман келді. Өтірік кең ете қалды. Енді қайсы бір адам бізге осындай нәрсе айтса, ол адам бізге пайғамбармен өзінің арасындағы тізбекті келтірмейінше мән бермейтін болдық деген. Ibn Abbas radiyallahu anhu қашан, біз қашанбыз. Ibn Abbas radiyallahu anhu Пайғамбар салlallahu aleyhi ve sellem заманынан кейінгі заманда өмір сүрген адам. Пайғамбар салlallahu aleyhi ve sellem ең жақсы заман менің заманым, одан кейінгі заман, одан кейінгілердің заманы, одан кейінгі заман үшінші заман, одан кейін ел арасына өтірік тарап кететін замандар болады деген. Енді біз Пайғамбар салlallahu aleyhi ve sellemнен 14 ғасыр кейін келіп тұрып, бір сөздер шықса, ешқандай тексерместен, оның тізбегіне мән берместен қабылдап жіберіп жатырмыз. Сосын Ибн Сирин рахималлаху тағала айтады, атасымыздан ол кісі айтады. Бұл ислам дінінің ерекшелігі. Пайғамбар мен жаңа хадисті кітапқа жазушы, кітапқа енгізуші адамның арасында тізбектің болғандығы дейді. Яғни кез келген адам хадисті айта бермейді. Пайғамбар бұлай айтқан деп. Оның барлығының тізбегі бекітілген, ол тізбегі жетіп келу жолында жаңағы сахих ба, әлсіз ба, даиф ба, немесе тоқыма ма, соның барлығы зерттеліп барып қабылданады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бүгінгі таңда хадистерінің өзіне кітаптарда келді, келмеді. Кітапта келген болса, қай кітапта келді? Солай мән беріп қабылдап жатырмыз. Енді келіп тұрып, бір 10 шақты адамның ешқандай кітапта келген, келмеген белгісіз ешбір 10 шақты адамның сөзін жай бұлай қабылдай салуымыз не ақылға зияды. Сонда біздің зерттеп барып, мәселелерді зерделеп барып қабылдайтын осы ислами дәстүріміз қайда қалды. Сол үшін бұндай сөздерді тарату дұрыс емес. Екінші жағынан, мақұл, осы сөздерді осы ғалымдар айтты делік. Бірақ бір нәрсені түсінуіміз керек. Біздің ислам шариғатында кез келген ғалымның сөзі Құран және хадиске сай келе ме, келмей ме? сонымен салыстырылады. Немесе сол айтылып жатқан сөз бастауын Құран және хадистен алынып жатыр ма? Соған қаралады. Егер де ол сөз Құран хадистен алынбаса, онда ол әшейін бос сөз болып қалады. Бұл жерде мынау ғалымдардың сөздері келіп жатыр. Енді Құран хадиске оны салып көрейік. Дұрыс, ислам шариғатында ер кісінің көп әйел алуына рұқсат берген. Бірақ белгілі бір шарттардың негізінде. Ол қандай шарттар? Ең әуелі ер кісі әйелдерін бағалатын болу керек. Тіпті бір әйелдің өзіне үйленген кезде не дейді? Я шабаб, мән истатаа минкумул баата фалятазауж дейді. Ей жастар қауымы, сіздерден кімде-кім үйленуге шамасы жетсе үйленсін дейді. О шамасы келместен жаңағынау екінші әйелдің ақшасынан күн көремін, соның квартирасына кіріп аламын, сол өзін өзі баға беретін қатын іздеймін деу емес. Еркек болғаннан кейін бағалу керек. Өйткені Алла Тағала мына әлемде еркекті еркек қылып жаратты. Сөйтті де мына жанұяның бастығы қылды. Сөйтіп былай айтады Алла Тағала Құранда: "Ар-rijālu qawwāmūna 'alā-n-nisā' bimā faḍḍala Allāhu 'alayhim wa bimā anfaqū" дейді. Еркектер әйелдердің үстінде жанұяда бастық. Не үшін деп сұрасақ, бірінші, Алла Тағала еркекті еркек қылып жаратқандығы себепті. Екінші, еркектер әйелдердің нәпақасын тауып бергендігі себепті. Жеп ішемін, жатағын, үй жайын жасап бергендігі, киім кешегін жасап бергендігі себепті. Оны істемейтін болса, ол еркектіктің, бастықтың бір сипатынан айырылды деген сөз. Енді келіп тұрып, жаңағы ешқандай нәрсе алып берместен тоқалдарын үйіне кіріп ала салам, үйде салам, бүйте салам деп баққан адамды қалай біз оған дұрыс көп әйел алуға, көп әйел алудың дұрыс жолын жасап жатыр деп айтамыз. Екінші мәселенің шарты әділдік болу керек. Әділдік міндетті түрде жаңағы екі әйелің болса, екі әйелдің ортасында әділ болу керексің. Үш әйел болса, үш әйелдің ортасында әділ боласың. Егер әділдік болмасаң, ертең қияметте денесі сал болып тіріледі. Ертең қияметте жазасы ауыр болады деп пайғамбардан бірнеше хадистер келген. Тіпті Алла Тағала мәселен көп әйел алуға рұқсат еткен аяттың өзіне қарайтын болсаңыз, аятты айтып келеді де 2-3-4 әйел ала беріңдер дегенде. Соңында فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً дейді. Егер де әйелдеріңнің арасында әділдік қыла алмаудан қорқсаңдар, онда бір әйелмен шектеліңдер дейді. Енді қарайықшы қоғамға. 95% мына қоғамымызда екінші қатын алып жатқандар әділдік қылып жатқан жоқ. Көбінесе екінші әйелдерді сорлатып жатыр. Анда-санда бір барады. Олармен дұрыс мәміле болмайды. Сосын неғаннан кейін өмірден өткеннен кейін мирастан да қорғалып кетіп жатыр. Қайда ол әділдік? Егер әділдікті қамтамасыз ете алсаң, оларды бағып қауға шамаң жетсе, сонда саған рұқсат етіледі. Мыналардың айтқан, мына ғалымдардың айтты деп жатқан сөзі секілді міндетті болады, анау болады, мынау болады емес, рұқсат етіледі. Ислам шариғатында көп әйел алу рұқсат етілген. Міндетті бір оны істемесең болмайтын іс емес. Қаншадан-қанша адамдар, бір ақын айтпақшы, «Адатуму сунанан айзамен ва бағдал уәжибәті бил ахтераси». Қаншадан-қанша үлкен сүннеттерді тастап жатыр. Қаншадан-қанша уәжіптерге мән берместен орындамай жатыр. Сол адамдардың өзі ислам шариғатында көп әйел алуға рұқсат берген деп, бір басқаша ынта ықыласпен қабылдайды. Олай емес. Бұл көп әйел алды деген сөз, онымен бірге келетін жауапкершілік бар. Енді ол сорайда тағы бір нәрсе айтқым келеді. Дін дұшпандары біздің ислам шариғатындағы көп әйелге берген, алуға берген рұқсатты сынап, мінеп жатыр. Оған да жауап беруіміз керек. өкінішке орай сол дін дұшпандарының шығарған әңгімесіне кейбір өзіміздің аңғал қазақтар да еріп кетіп жатыр. Оған жауап беруіміз керек. Енді дұрыс, егер мәселен бір әйел адам медициналық тұрғыдан құрсақ көтермейтіндігі дәлелденсе, енді ол әйел мен күйеуі ажырасып кетіп, басқа әйел алғаннан көрі, оны өзінің бәйбішеге сығып қалдырып, екінші әйел алғаны абзал емес пе? Абзал емес пе? Тағы сондай бір жақсылықтар бар. Бірақ екінші әйел алған кезде міндетті түрде анау біз жоғарыда айтып өткен екі шарттың негізінде болу керек. Сосын бұл нәрсені міндетті нәрсе емес, ислам шариғатында рұқсат етілген нәрсе деп қабылдауымыз керек. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қаржыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.